Шапа, қалайсың? Жақсы, шүкір Алла деп. Көңіл күйің қалай? Тамаша. Жазға не жоспар? Жазға алдыға жоспар көп. Яғни Қағанатпен де жаңа форматта, жаңа сценарий жазып, жаңа деңгейге өтіп жатырмыз. Одан бөлек те қуанышты жаңалықтар көп, бұйырса, бөлісеміз. Қағанаттың 2.0 нұсқасын қалай елестетесің? Қағанаттың 2.0 нұсқасы, ол екі есе көп жауапкершілік және де басқа форматтағы, тағы айтайын, өте биік деңгей деп елестетемін. Қағанат деген не екен жалпы? Қағанат жалпы қазақ жайлы, қағанат біз жайлы және де оны соңына дейін ұқтыруға тырысамыз. Қағанаттың бір жылына беретін бағаң қандай? Жалпы көңілің тола ма? Иә, көңілім толады, себебі біз ойламаған, біз күтпеген нәрселерді алдымызға салды. Ол қиындықтар да, қуаныштар да, көптеген жаңалықтар да болды. Оның барлығын өткердік және де жаңа тәжірибемен жаңа деңгейге өтеміз деп ойлаймын. Тамаша, рахмет.